республикалық деңгейде қорғап жүрген команда ерекше жайдарман тобы. Қарсы алыңыздар. Араларыңызда рубежке тапсырып біткендер болса, бірге кайфовать етейік. Балдары! Университет. Сен айтшы, университет. Кет. Мен кете берейін, достар, онда мен кете берейін. Just my universe, каргу. You're my universe. Айтшы, just my universe деш. Just my universe. Екі, отыр. Балдар, сондықтан мен сендерге бүгін ағылшын тілін үйретемін. Елмұрат тұра ғой. Мен артынан қайтылаш. Мәке, сіз қатты кетіп барасыз. Мәке, остановись, бейба. Бейбіт! Қандай бейбіт, Елмұрат оқыған. Бейбіт, отырш, аузыңды жапшы, отырш. Біз оны түсіндірем, қара, дұрыста. Бейбіт. Елмұрат, дұрыста. Деме маған. Бейбіт. Вот, теперь не спеши, братчика, Правую ногу на голову. Вот, твоя, хорош. Сен менің мамама қатты ұқсатсың. Мамам сабақты тура осылай түсіндіреді. Не говори так. Я не твоя мать. Елмұрат, сен Твикстің қай жағын құлайсың? Оң жағын ба, әлде сол жағын ба? Оң жағын? Онда сол жағын. Сен не оны халыққа көрсетіп тұрсың? Мен қайда халықтың көзінше жептім. Халыққа көрсетпей жейтіндер де бар. Достар, Букетов университетінде алғаш етпіз. Сондықтан командамен таныс болайық. Бұл алданыш. Алданышты районда барлығы шедевр деп атайды. Неге десеңіздер, ол бір заттан екінші затты шығарғанды жақсы көреді. Алданыш. Байқағандарыңыздай, алданыштың құлағындағы наушник AirPods'қа айналды. Но зато AirPods. Ал бұл Елмұрат. Өмірге ең алғаш болып келген адам мен Ева, одан кейін үшінші Елмұрат. Өмірде үш затқа мәңгілік қарауға болады. Ол жанып жатқан от, ағып жатқан су және Елмұрат. Ертегідегі ертөстік секунд сайын өскен болса, Елмұрат дәл осылай туылған. Елмұратты бірінші сыныпқа алмаған, ол бірден жетінші сыныпқа бармаған. Өтірік десеңіздер, Елмұрат, екі қосқанда қанша? Мен білмеймін, пожалуйста. Айтпақшы, достар, бүгін Елмұраттың туылған күні құттықтап қойсаңыздар болады. Туған күнмен Елмұрат. Ал бұл Баязет. Баязет, сенде не бар деген сұраққа бірден жауап береді. Баязет, сенде не бар? Менде ән бар. Пожалуйста. Вақтыдан келген жігіттің айтқан әні. Пияз жеп шыққан жігітке қызының айтқан әні. Сөздерің көзді аштан жетпес. Қанбай қалдыңыздар ма, достар? Менде тағы біреу бар. Пластический операция сәтсіз өткен хирургтың әні. Жігіттер, жақында республика күні өтті. Кім қалай төлеп, не істедіңдер? Ол қашан болды? Вторник болды шамамен. Вторник күні мен өзім жұмыста болдым. Болмайды ғой, Елмұрат сен тойлағанша істейсің. Мен ұйықтадым емес? Баязет, сен не істедің? Мен баняда болдым. Жігіттер, болмайды ғой. Республика күні ғой жігіттер. Біздің төл мерекеміз ғой. Жаңа жылды қалай тұрайсыңдар? Аллилуйя, салют, пац, шалқары. Жігіттер, болмайды ғой жігіттер. Давай, мына бәріміз басымызды біріктірейік.
республика күніне бүгін тойлайық, жиында контрға барамыз, кеттік. Ендеше жаңа Қазақстанға кірген жалғыз құрама жалғастырады. Есте түсті. Жалғастырамыз. Өзіне сенімсіз клиника. Саламатсыздар ма? Саламатсыз бол. Өзіне сенімсіз клиника ма? Солай ғой деймін. Ауғанстан дүкенде. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Маған 30 калаш, 15 кольт МК глушителімен, сөздің 4 мина. И ерекше нәзілдері. Ерекше нәзілдері? Оң қайтысыңдар. Қатты жарайды деп атыр солар. Сосын аға 25. Сосын 25 кірмады. Енді істене осындар өз. Ақтақын не отыр? Жалғастырамыз. Президент мектепте. Аязен, сен өскенде кім боласың? Мен өскенде президент боламын. Жигули, сен өскенде кім боласың? Енді президент боламын. Жоқ, сен болмайсың президент. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, сіз өскенде кім боласыз? Мен өскенде президент боламын. Боласың президент. Жалғастырамыз. Тату салонында. Ағай, саламатсыз, маған тату салып бересіз ба? Тату? Иә? Сен қазақтың қара домалақ қыз емессің ба? Тату не сен айтып тұрған? Ертең ата-ананың көзіне қалай қарайсың сен? Жоқ, мен сонымен барып бара ғой. Здравствуйте, извините, можно мне, пожалуйста, тут тату? Тату? Ты же русская девушка, завтра родители глаза как ты посмотришь? Ты же молочная девочка, иди, я не буду, иди. Hello. Sit down, please, my name is Tatu. А что ты несешь, Джоби? Жалғастырамыз. Номинациясы өте көп жарыс. Ендеше, бүгінгі сайыста пойдет нормально номинациясымен Рома Человек марапатталады. Достар, жақында Путин мен еліміздің президенті Тоқаев кездескен болатын. Ол кездесу 2,5 сағатқа созылды. Ал оның қалай болған ешкім білмейді. Ол қалай болды, ол былай болды. Уважаемый Кемель-Жомарт Кемелевич. Қасым-Жомарт Кемелевич. Извините, Кемель-Жомарт Кемелевич. Жомарт Кемель. Ович. Кемель-Жомарт Кемелевич. Бергіз. Аты кім? Путин. Бұл кім? Россияның главный президенті. Жақсы ма? Тағай. Путин. Рахмет. Соңында. Сіздердің барлықтарыңыз ойлап отқан шығарсыздар, мына баланың формасы қайда деп, Біз сіздерге айтайық, негізі бұл баланың формасы болған. Бұл бала 146 автобусқа отырып, Ошаққа келе жатқанда өзі түскен, формасы түспеген. Формасы ушел аман жоқ, білмеймін, бірақ ушел кетті. Сондықтан, егер де 146 автобуста істейтін таныстарыңыз болса, бізге хабарласуларыңызды сұраймыз. Рахмет. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Қарағанды облысы ерекше құрамасы. Мен ерекше құрамасы. Заңғар расымен де ана баланың формасы 100 алып деген тұққан ғой ба? Да. Осылай ойнағанда жөн болған шығар. Мен бастай берейін бе? Ерекше үлкен рахмет сіздерге жігіттер. Біріншіден. Қарағандымыздың атынан шығып, қазіргі таңда республикалық ойындарда шығып жүргендерің үшін үлкен алғыс біріншіден. Соған мүмкіндік жасап отқан сендердің ата-аналарына, достарыңа үлкен алғыс. Өсіпсіңдер, бой өсіпті, түр өсіпті, ойнау дәреже өсіпті. Бүгін енді мен түсініп отырмын сіздерді прямо. Чемпионство ойнамаса да әйтеуір тәжірибе үшін бір ұштап алайық, әзілдерімізді бір тексеріп алайық деген бағытта ойнадыңыздар деген ойдамын. Бірақ не дегенмен, каждый ойын соңғы ойын сияқты ойнасаңыздар. Облыстың намысын қорғап жатқаннан кейін
каждый ойын соңғы ойын сияқты ойнаңыздар. Осы ғана жетіскен жоқ, ойын, сіздердің стильдарыңыз, өздеріңіз ұстауларыңыз, сахна мәдениеттеріңізге әңгіме жоқ. Мен үшін тоже ерекше команда сіздер фаворит болғансыздар. Сол ойында мен сіздерге тоже ұнатып қалған. Достық ойында болғанда. Тоже біраз үміттендім. Енді ерекше соңына қойғаннан кейін бір взрыв команда болады шығар деп. Бірақ енді барлығы бірде бола бермейді, бірде болады, бірде болмайды. Бірақ мен сіздерге сенемін әлі де. Сіздер отырғыштарыңыз, тәжірибелеріңіз өте мықты командасыздар. Жақсы ойнайсыздар. Прям шешініп қарайтын командалардың бірісіздер. Так что алдағы ойындарда иншалла жақсы болады деген ниеттемін. Рахмет. Ерекше командасы. Бұл команда Қарқаралының бақты жастары командасы сияқты емес, табиғи дарын емес, таза өз еңбектерімен бастап көтеріліп келе жатқан команда, көз алдымызда өсіп келе жатқан команда. Өздерінің стильдері бар. Қаншама редакторлар, қаншама ағалары осы әзілдерін өтпейді, стильдерін өзгерт деген кезде өзгертпей осы стильмен қалып, соның бір уақыттары нәтижесін береді-ау деп алды қарай жылжып келе жатқан командалардың бірі. Мен осы жігерлер үшін сендерге риза боламын. Сендерге сәттілік тілеймін. Жігер бар жерде жеңіс болады, нәтижесін түбінде бір береді. Ең бастысы бұл команда бақытталарда емес. Талай командалар бізде құрылып, жоғалып жатқан командалар көп. Бұлар Жайдарманға деген адалдықтарын дәлелдеп көрсеткен командалардың бірі. Түбі бір нәтиже көрсету керек. Сондықтан да сіздерге мен сәттілік тілеймін. Жоғары биіктен көруге лайықты командалардың бірі деп ойлаймын. Жақсы, бұл команданы өткіземіз. Қосасыздар, өткіземіз. Жақсы, Қарағанды қаласы еркін құрама ерекше Жайдарман тобы жекпе-жек сайыстарында бақсылайды.